Ахмати компаниясы Қазақстан нарығына арналған жаңа речти купажын жасап шығарды. Бұған дейін еліміздегі шай ішу дәстүрін жан-жақты зерттеген қызметкерлер Үндістан мен Кенияның таңғажайып өнімдерін қосқан. Сүтпен керемет үйлесім табатын жаңа сусынның ерекшелігі мен әзірлеу әдісін сюжеттен көріңіз. Виджита Бхиттарачи Ахмати компаниясында ұзақ жылдық тәжірибесі бар шай шебері. Бұған дейін еліміздің шай ішу дәстүрін зерттеген маман жаңадан речти купаждарын жасап шығарған. Енді ғана терілген шай жапырақтарынан дайындалған сусынға Кения мен Үндістан алқаптарынан алынған арнайы өнім қосылған. Осыған байланысты оның хош иісі мен балғын дәмі көпшілікке ұмытылмас әсер сыйлайды дейді. Мақсатым түсі ерекше қою, дәмі аса қанық шай жасау болды. Кенияның түйіршіктелген шайы сүт қатқан кезде алтын сарғыш түске боялады. Оның дәмі өзгеше, қатты ашы емес, әрі кофеині көп. Осының арқасында сусынның құрамы ерекше болады, әрі дәмі есте қалады. Ахмати компаниясы 20 жылдан астам уақыттан бері қазақстандық тұтынушыларға сапасы жоғары шай купаждарын ұсынып келеді. Бүгін аталған кәсіпорынның тауарлары әлемнің көптеген елдеріне таралуда. Ал компания мамандары ағылшындар мен қазақстандықтардың шай демдеу дәстүрі сәйкес келеді дейді. Каждый потребитель. Әрбір тұтынушы Ахмати компаниясының саналуан купаждарының дәмін татса болады. Бізде қара, жасыл шайлардан бөлек көптеген дәмі түрі үретін жеміс дәмі бар, шайлар да бар. Біздің ресми дистрибьюторымыз Greenhouse еліміздің барлық өңіріне ең сапалы өнімдерімізді жеткізіп отырады. Жалпы компанияда 80-нен астам шай түрі жинақталған. Мамандар түйіршіктелген шайды демдеу алдында бір қайнатып алған дұрыс дейді. Сонымен бірге сүтпен керемет үйлесім табатын қою шай кімнің болса да көңілінен шығатынына сенімді. Енді әрбір қазақстандықта речти купаждарының дәмін татып көре алады. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро.